Бүгін премьер-министр Бақытжан Сағынтаев елбасы тапсырмасымен Атырау облысына барды. Үкімет басшысы мұнда президенттің Қазақстанның үшінші жаңғыруы, жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты жолдауына сәйкес мұнай-газ саласын технологиялық жаңғырту бағдарламасының жергілікті жерде орындалу барысымен танысты. Сондай-ақ Бақытжан Сағынтаев қашаған кен орнын игеру жұмыстарын көріп, жергілікті кәсіпкерлермен және болашақ мұнайшылармен кездесті. Бақытжан Сағынтаев мұнай-газ саласы кәсіпорындарын технологиялық жаңғырту мәселесіне арналған кеңес өткізді. Оған шетелдік инвесторлар мен отандық мұнай компанияларының басшылары қатысты. Кеңесте елбасының Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты жолдауынан туындайтын тапсырмалардың жергілікті жерде орындалуы жөнінде әңгіме қозғалды. Өз жұмыстарымен таныстырған мұнайшылар саланы жарақтандырудың тиімді тұстарын атап көрсетті. Бүгінде Қазақстандағы үш мұнай өңдеу зауыты қазір толықтай қайта жарақтандырудан өткізіліп жатыр. Жоба аяқталғанда еліміз бізде мұнай өңдеу 3 миллион, түсті мұнай өнімдерінің көлемі 2,5 миллион тоннаға артатын болады. Жиында шетелдік жобалардағы қазақстандық үлесті арттыру мен өңірлердің дамуына инвесторлардың ролі де назардан тыс қалмады. Үкімет басшысы Каспий қайраңындағы солтүстік Каспий жобасымен танысты. Қашаған мұнайы Д аралына жинақталып, құбырлар арқылы болашаққа мұнай дайындау зауытына жеткізіледі. Мұнда жылына 22,5 миллион тонна қара алтын дайындалады. Бүгінде қашаған жобалық қуатына жетті. Атырауда тәулігіне 4500 тонна күкіртті түйіршіктеуге арналған зауыттың құрылысы аяқталуға таяу. Негізгі өнімін шетелдерге экспорттайтын зауыт қараша айында іске қосылуы тиіс. После модернизации нефтеперерабатывающих заводов. Жоба аяқталғанда елімізде мұнай өңдеу 13,18 миллионнан 16,15 миллион тоннаға артады. Сәйкесінше барлық түсті мұнай өнімдерінің көлемі көбейеді. Атап айтқанда автокөлік бензині 2 миллион 353 мың, дизель отыны 917 мың, авиакеросин көлемі қазіргіден 539 мың тоннаға артық өндіретін боламыз. Бұл елімізде импорттық өнімдерге деген тәуелділіктен құтқарады. Атыраудағы ОПЕК Петротехникалық колледжі студенттерімен болған кездесуде отандық мамандардың біліктілігін халықаралық деңгейге көтеру туралы елбасы тапсырмаларын іске асыру жолдары сараланды. Сондай-ақ маман кадрларды қайта даярлау, түлектердің бәсекеге қабілеттілігін арттыру, оларды жаңа мамандықтарға бейімдеу мәселелері де талқыланды. Жұмыс сапары барысында премьер-министр өңірдегі балық өнеркәсібінің дамуымен танысты. Кәсіпкерлермен кездесуде өңірдегі шағын және орта бизнеске қолайлы жағдай жасау жайы қозғалды. Бақытжан Сағынтаев Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында іске асырылған бірқатар әлеуметтік нысандарда да болды. Мейрамгүл Құспан, Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, Хабар 24, Атырау облысынан.